Сәлем, құрметті оқырман. Кешірімді болу адам бойынан табылатын ең ізгі қасиеттің бірі. Бабаларымыз алдыңа келсе, атаңның құнын кеш. Кешірім жасау кеңдік, кешір алмау кемдік деп өсиет қалдырған. Ғұлама ойшыл Шәкәрім Құдайбердіұлы, біреудің мінін кешірсең, Құдай да сені кешеді. Бірін де қылмай есерсең, төбеңді әлақ деседі. Көңілі жұмсақ адамның кермеуін тағдыр шешеді. Пейілі жаман адамның орнына дайын деседі деп кешірімділік жайлы тамаша толғаған. Кешірімділік қасиеті асыл дініміз исламның негізгі өзгенің бірі болып табылады. Ең әуелі ұлы жаратушы Алла тағаланың ерекше мейірімді, кешірімі мол деп ұлықтаймыз. Қасиетті Құран кәрімде кешірім сөзі 234 мәрте айтылады деген. Демек, кешірімділікке ерекше мән берілген. Кімде-кім зұлымдық жасағаннан кейін тәубеге келіп түзелсе, Алла оның тәубесін қабылдайды. Алла шынында бек кешірімді, ерекше мейірімді деп көрсеткен. Кешірімді жандар ұлы Алла тағаланың мейіріміне бөленеді. Құранда кешірімді жандар жайлы Әли Имран сүресінің 34 аятында айтылған. Сондай-ақ олар ашуларын жеңушілер, адамдарды кешірім етушілер, Алла тағала жақсылық істеушілерді сүйеді деп кешірімді адамдарға ұлы жаратушының ерекше мейірім бар екендігін жеткізеді. Өзгелердің қатесін кешіре білу адамгершіліктің ең бір жоғарғы үлгісі ретінде айтылады. Құранда Алла тағала кешірім жолын ұста, дұрыстыққа бұйыр, білместіктен аулақ бол айтылған. Кешірім жақсылыққа шақыр деген, надандардан бетіңді бұр деп әмір еткен. Кешірімділік туралы хадис шәрифтерде былай делінген: кешіріңдер, Алла тағала да сендерді кешірсін және дәрежелеріңді арттырсын. Алла разылығы үшін кешірген адамның дәрежесін Алла өзі көтереді. Өзінен алыстап кеткендерге жақындау, зұлымдық жасағандарды кешіру, мақұрым қалдығандарға ештеңе бермегендерге сыйлық беру, жақсы мінезді болу деген сөз. Саған зұлымдық жасаған адамды кешір, келмеген адамға өзің бар, жамандық жасағанға жақсылық жаса, артынан болса да міндетті түрде рас болғанын айт. Жаза берудегі қателесу кешірудегі қателесуден жаманырақ. Ислам ғұламалары кешірімділікке айрықша маңыз беріп, өсиеттеріне өзек еткенін жоғарыдағы сөздерінен-ақ аңғаруға болады. Қорыта айтқанда, бабаларымыздың жаңылмайтын жақ, сүрінбейтін тұяқ жоқ деп кешіре білу кеңдік ұғынуымыз керек. Ал сіз қалай ойлайсыз, құрметті оқырман?